Армысыздар канал тыңдармандары, каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жаңа әңгіме «Өріктер гүлдегенде». Қызыл күрең түсті көнелеу Ауди 80 көлігінің жүргізушісі 30-дағы жігіт капотын тарс еткізіп жапты да шарасыз күйде жан жағына қарады. Ары-бері ағылып жатқан бөтен көліктер мен бөгде адамдар бұған көз қырында салар емес. Оның уайымы өзіне ғана батып, күллі әлем бұдан теріс айналып кеткендей тәрізденді. Мұнандай ерсілі-қарсылы жосылған нөпір жұрттың арасында адам жалғызсырап, қудалада қалғандай болатынына таңырқады. Осы арада оның ту сыртынан біреу «Не проблема балам?» деп ақырын ғана күбір етті. Жігіт артына жалт бұрылды. Өзіне жымия қарап тұрған егделеу ақ шалған, тықырлау сақал мұрты қысыңқы көздері күлімдеген кісіні көріп, бұның қолынан келмейтін шаруа емес екендігін білдіргісі келіп, «Ақсақал, бұл проблеманы сізбен біз шеше алмаспыз. Рахмет пейіліңізге» деп теріс айналды. «Балам, олай деме, проблеманың туындауына да қашанда бір себеп бар, соны табу керек». «Ой, ақсақалай, қайтесіз оны? Себеп сол, машина ескірді, сайман ауыстыруға қаражат тапшы. Осы күндегі себеп». «Мәселе қаражатқа тіреліп тұр дейсің ғой сонда?» «Ақсақал, жөніңізге жүре берсеңіз тәуір болар еді. Тағы бір проблема туындамай тұрғанда, сізсіз де тағдырымнан жапа шегіп тұрмын». «Жақсы айттың, тағдырымнан жапа шегіп тұрмын. Қапелімде ойға келе бермейтін отымды тіркес екен». Жігіт үндемей көлігінің арғы жағына шығып тұрды. Мына тықақтаған шал ашуын ойната бастаған сыңайлы. Жаңа жыл танауының астында, желтоқсанның 30-ы, ертең бала-шағамен думандататын мерекелік күн. Дастарханға мәзір алуға біраз ақша таппақ болып таң сәріден шығып ақ еді. Түстен кейін сәті түсіп азын-аулақ тиын тебен түсіргендей болды. Енді міне қаңтарылған арба ұқсап, капотты бір ашып бір жауып әбден қажды. Аккумуляторы да отыруға айналды. Себеп дейді ғой. Себебін ТЖ-дағы жігіттер баяғыда айтқан. Бәрін жаңалау керек. Немесе мынаны қоқысқа өткізіп, үстіне қаражат қосып жаңалауын алуға жет. Ол арман ғана сияқты. Үлкені мектепке барып қалған екеуі бірін-бірін бағып, жатақхананың қуықтай бір бөлмесінде ата-анасы келгенше күнелтеді. 3-тен 4-ке қараған қыздары ерекше естияр болып өсіп келеді. Еңбектеуге халі жеткен бауырына сол бас көз. Кішкентай ұлды анасы бір аяғынан сақтық үшін кереуетке байлап кетеді. Қанша естияр болғанмен ол да қыз бала ғой. Баяғыда өзінде шешесі аяқтан байлап өсірген есінде аналарының. Базарда жеңіл-желпі тамақпен термосқа құйған шайды саудалайды. Ауылдан келген бетте осы кәсіпте бір таныстар сыналап кіргізген. Бұндай жұмыс түгілі қайыр сұрайтын орындардың өзі сатулы және бақылауда. Тиын тебендерін қағыстырып жүріп, қолдан көлік алды. Шетелдің көліктерінің сыны кетсе де сыры кетпейді ғой. Жуып шайып жіберсең жалтырап шыға келеді. Ауылдағы туысқандарын бір қуантып қайтқан. Балаларының қоңыз теріп жүрмегендерін білген ата-аналарда бір марқайып қалған еді. Ендігі көкейтестілері тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы пәтерге қол жеткізу. Әйтеуір осы банк жарлы жарылқайды деп жарналап жатқан соң, әйел екеу бас-басына бір депозит ашқан. Еш жиналған соң балаларға да ашып қоюды көздеген. Жарты сомасын жинасаң, қалған төмен процентте зайым қылып беретін көрінеді. Әрине, рас болса. «Маған бекер ренжіп тұрсың балам. Сіз әлі кеткен жоқсыз ба? Сенің мәселеңді шешіп бірақ кетсем бе деп едім. Сырт тұрпатыңызға қарасам зейнетақыға күн көріп жүрген көптің біріне ұқсайсыз. Сізде не қайырмаған? Саған қоятын шартым бар. Егер соған келіссең қол ұшымды берем. Кісіні күлдірмеңізші. Онсыз да өмірім кісі күлерлік. Ол не шарт? Арамыздағы әңгімені ешкімге тіс жарып айтпауым керек. Бұл ең бастысы. Мақұл, келістім. Тауып жатқаным да шамалы. Жоғалтарым да мәз емес. Айта беріңіз ақсақал. Отыр, көлігіңе тысқарып алып сөйлесейік. Артынан итересіз бе? 2 сағаттан асты бұның тұрғанына. Отыр дедім ғой. От алдыр. Астапыралла. Мынау рас от алып кетті ғой. Қалай бұрайын? Тыныштау бір жерге бет ал. Ақсақалмен екеуі ара әңгімеден соң 1 жылдан аса уақыт өтті. Жігіттің есімі Есіркеп еді. Ол адам танымастай өзгерді. Бұрынғы қолы басы май-май болып, ертелі кеш тарығып жүретін салдыр салақ, әлде кім мүлде жоқ. Отбасы да божыраған сүлесоқ тірліктерінен арылып бет пошымдарына қан жүгіріп, киімдерде түлеген жылқының сауырындай жылт-жылт етеді.
Әйелде қысы жазы ыстық суық демей күн көріс үшін жан таласқан, арпалыстан арылып есін жия бастады. Бос уақытты пайда болып өзіне өзі қарап, затының әйел екенде есіне түскен сыңайлы. Арқа еті арша, ботпа еті борша болып төсекке шала жансар сұлаған кезде үстінен жанармайдың исі бұрқыраған күйеуі еміреніп қалған жанын шығарардай қинаушы еді. Байдың қызығын бағалауға шамасы жетпей, одан тозақ отындай қашатын шығарған. Енді міне, тұла бойы тың күшке бөленіп, табиғаты ұрық суынан төлежіс келгендей көктем жұпарын аңсады. Сонау жаман кезде ауыздығынан алысқан күйеу тарапынан енді еш қимыл танылмағаны оның кеуіліне күдік ұялатты. Саған не болған? Менен басқа біреуің бар ма? Жаным-ау, о не дегенің? 3 қарғам тұрғанда сенен өзге маған кім керек? Мені балалар үшін жақсы көресің бе? Сондай сұрақ болам екен. Сені былай да жақсы көрем. Әлі қыз секілдісің маған. Ондай болса мені еркелетпегеніңе қанша уақыт болды білесің бе? Ойламаппын. Жұмыс бастылықтан шаршап та жүрмін ғой жаным. Түріңе қарасам шаршап жүрген кісіге ұқсамайсың. Күннен күнге жасарып бара жатқандайсың. Менің бетіме әжім түсе бастаса сенде сызық та жоқ. Әлде массаж жасатып жүрсің бе? Қайдағын айтады екенсің? Қой ұйықтайық, ерте тұрам. Қайырлы түн жаным. Есіркеп, менен жасырған сырың болса айт. Мүмкін бір дерт жамап алған шығар. Қарал, ертең өзім жетектеп апарам урологқа. Жаным, бәрі дұрыс. Ештеңенің қажеті жоқ. Уақыты келгенде бәрін айтам. Тек мені қинамашы. Ең бастысы аш жалаңаш емеспіз ғой. Оның рас. Сенің табысың түзеліп, ел қатарына қосылдық. Бірақ маған ұнамайтыны, сен ылғи сырттан тойып келдім деп, бір дастарханда бас қосып тамақ ішпей жүргенің. Қонақ келсе шаруам шығып тұр деп қашып кетесің. Бұны не деп жору керек? Айтшы өзің. Жоритын дәнеңесі жоқ. Бәрі дұрыс. Ол жауап емес, шыныңды айт. Мен сенің жан жарыңмын. Сенің қайғың менің қайғым. Уақыт келгенде айтам дедім ғой. Мазаламашы жаным. Мені таң қалдыратын бір жайт, сен күнде жазғырынып отыратын ескі көлігіңде бұзылмайтын болғандығы. Алғаш әперген киімің де сол қалпы. Біреуге жудырып жүргендей, жиденің жағасы да кір шалмайды. Есіркеп, сен мені алдап жүрсің-ау. Жаным, жыламашы. Түнде жылауға болмайды. Балалар естісе шошыр. Таң елең алаңда есіркеп, жымын білдірмей зытты. Әйелінің түндегі тергеуі қатты алаңдатты. Егер осындай қыспаққа түсе берсе уәдеге тұра алмай, шындығын амалсыз ашып тастауды ықтимал-ау. Егде кісімен екі арадағы басты шарт құпияны ашпау еді ғой. Ал оны орындау күннен күнге қиындап барады. Артта қалған уақыт ішіндегі 3 жылды ойласа, елесі қалмаған тұман секілденді. Ал алдағы өтпей жатқан жылдардың жылжуы қиямет екен. Ай мен аптаның өзі сыздықтап, көзі бітелген електен сорғалаған сар су сияқтанды. Осы уақыт аралығында есіркеп көп нәрсеге өзге көзқарас тудырды. Онсыз күн көре алмастай көрінген талай дүниенің құны көк тиынға татымайтынына көзі жетті. Сағым шабылдыраған, қуса жете алмайтын уысын толтырып ұстатпайтын талай дүние өзінің рас түкке тұрғысыз екенін дәлелдеді. Есіркеп өзіне тиесілі заттары тозбайтын, ешқашан аштық пен шөлден тарықпайтын, пенделік ындыны тояттаған мәңгілік тоқтықты сезінді. Алғашқы кездері бұл күйі оған қатты ұнады. Жолаушылардың ұсынған ақшаларын жалаң қолмен алмау туралы келісімге орай ол арнайы қапшыққа салдырды. Қапшықты үйіне келген соң әйеліне беріп тазартты. Оның ішінде құнды қағаздар емес, бақа шаяндар жатқандай жиіркенішпен қарады. Адамды ар-ұят қанағаттан айырған, аз болса да көп болса да бақытсыздыққа душар еткен осы ақша, мүлік нәпсі деген зауалдарды жан тәнмен жек көрді. Өткен жолы кездейсоқ ұшырасқан ақсақалдың әлде бір құдірет арқылы бойына жұқтырған күш-қуаттың арқасында осы дүниелік заттардан құндылық танудан қалайын деді. Мүмкін өлген адам ғана осылай сезіну тиіс шығар деген ой келді басына. Сонда шынайы тазалықты тек өліп барып сезіну керек болғаны ма? О дүние деген не? Онда ешқандай материалдық құндылық жоқ па? Есіркептің шақшадай басы шарадай болуға айналды. Тек өзінің тірі пендеге тән қылықтардан ажырап, тұла бойындағы қара сары сулары сарылқап, тәні әлдағандай бәрі буынсыз әулеге орана бастағандай іштей сезді. Ол өзін мына өмірден алшақтап өзге бір кеңістікке ауып бара жатқанын аңғарды.
Күдікті болса да әсем тазалығы бар, жер бетіндегі топыраққа ұқсамайтын табаны бар, өзгеше әлемді көретіндей, бойынан әлі де тарап үлгермеген, пенделік талабы толық өшіп, ауамен араласып кететіндей мүмкіндігі бар, мәңгі жоғалмайтын, мәңгілікпен тұтасқан сол тың дүние оны өзіне арбай түсетін тәрізді. Егде кісінің өтінішін есіне алды. Егер онсыз да өтіп жатқан пенделік ғұмырыңның 3 жылын маған қисаң, сені адамзаттың асыл етіп шығарамын. Сен рух шуағы боласың. Кешкісін сол әңгіме қайта басталды. Әйелінің есімі Мейізгүл еді. Ол ешқандай уәжге көнетін емес. Күні бойы небір сұрақтарын әзірлеп, дайындалып алған сынды. Осыдан шыныңды айтпасаң, сенімен ажырасамын. Жаным-ау, сенен жасырған дәнеңем жоқ, имандай шыным. Тек тағы мұрсат берші, сосын бәрін жайып саламын. Сен неменеге шет елдің жансыз болып кеткенен саумысың? Адам танымастай өзгергенге қарағанда бір нәрсеге ұрынғансың. Бәрі дұрыс. Болды, маза берші айналайын. Таң бозынан кеттім. Бір қапшық ақша тауып келдім. Саған енді не керек? Маған сен керексің. Ақшаң құрсын. Үйдің берекесі кетті. Сенің мына түсініксіз қылықтарыңнан. Мейізім менің. Өзім де әбден қажыдым. Қанша уақыт болды менің қолымнан бір түйір дән тұтпағаныңа. Қанағаттан ішіп жүрмін ғой. Сен ештеңе ішіп жүрген адамға ұқсамайсың. Қалтаңда соқыр тиын да жоқ. Тамақ іштеп берген ақшадан жылан көргенде жиырыласың. Неге? Білмеймін. Менің қарным ашпайды. Мәңгілік тоқпын. Астапыралла, не дейді мынау? Сен жүйке дертіне шалдыққаннан саумысың? Одан да зоры. Жаратқан Құдай-ау, қандай күйге душар еттің тағы. Шаршағым келеді. Қарным ашып үйге асығып жеткен сағындым. Мына не тозбайтын, не кірлемейтін киімдерден жалықтым. Машинамның бұзылған жерін жөндеп, май-май болып жүрген күндерімді аңсаймын. Ел сияқты пендеше бір қалыпта өмір сүргім келеді. Кір жұқпайтын әйнек болғым келмейді. Енді сені кім зорлап жүр? Болғың келмесе болма. Мен 3 жылға келісім шартқа отырғанмын. Шыдауым керек. Шартты бұзсам баяғы таз кепешімізді қайта киеміз. Шарты да, боқ дүниесі де құрсын. Бар да бұз. Ешқайда барудың қажеті жоқ. Мен құпияны аштым, шарт бұзылды. Ойбай аттан, сенің түрің не боп барады? Есіркептің бет терісі сыпырылғандай, ұсақ қан тамырлары қып-қызыл боп, бұжнай тарамданып, одан ішкеттерінің білеуленген суреттері көрінді. Сосын бірте-бірте ол көрініс сөніп, ар жағынан ақсиған әппақ сүйектер қалқып шықты. Қаңқаның сырты буалдандырып сәл тұрды да, сіңірлерді суалып жіктерді ашылған сүйектер сылдыр етіп еденге төгілді. Кісі бойындай тұтып тұрған буалдыр түтін сәулелене өп етіп жоғары ұша жөнелді. Мына сұмдықты көзімен көрген Мейізгүл есінен тана, үйіліп жатқан сүйектердің үстіне жалп қылады. Базардан итермесін алдына сап, әбден тектықтап келе жатқан Мейізгүл жолдың шетіне көлігімен арпалысып жатқан күйеуінің үстінен түсті. Тағы бұзылды ма? Бұның бұзылмайтын күні бар ма? Өмір сүргін келмей кетеді. Жә, жетісіп жүрген ешкім жоқ, қашан келесің? Қайдан білем? Сүйретсем де бір келермін. Таң атқалы нәрсізғам жоқ. Қанағаттан іше салмадың ба? Тамағы арзан дейді ғой. Айтады екенсің. Ақша үнемдеймін деп шылымды да тастадым. Қанағатшылын. Осы кезде бұлардың тұсынан бір егделеу кісі өтіп бара жатып, есіркепке көз қиығын тастады. Есіркептің тұла бойын бір сұрапыл ызғар осып өтті. Жыртқы шаңнан да олай сескенбессің сірә. Тілі күрмеліп, әйеліне бара бер дегендей қолымен ым жасады да, жан сақтағысы келгендей капоттың астына сүңгіді. Мейізгүл итермесін итер бүй жағына бет алды. Оның соңынан әлгі егде кісі әдейілескендей, есіркеп бойын мұздақтатқан судың алыстағанын сезініп, капот астынан шығып жан жағына барлай қарады. Әйелі кеткен жақтағы көшенің бойынан манағы егде кісінің сұлбасын аңғарғандай болды. Ол алдындағы итерме қуалаған келіншектің соңынан бөкеңде беріп бара жатты. Есіркептің көңіліне түсініксіз алаң орнады. Өз басынан әлде бір беймәлім жағдайда кешіргенін іштей аңғарды. Тек оның өң түс екенін ажыраталар емес. Көлігін тездетіп жөндеуге кірісті. Бойын қауіп билеп үйге асықты. Қызым, жұмысың ауыр боп қатты шаршап жүрген сияқтысың. Арбаңды мен итерсейін. Ата, оның ұят қой. Күндегі тірлігім, ет өліп кетті. Олай деуге болмайды. Адам ертеңіне сені бартып, бір үмітке арқа сүйеу керек. Менің үмітім ана 3 қарғамның дені сау болып, елден қалмай өмір сүрсе деген ғана арман.
жақсы арман екен. Ал өздеріңше, күйеуіміз екеуміз бе? Иә, бізге ештеңе де керек емес. Балалардың келешегінен өзге не керек бізге? Жеке бастарының бақыты дегендей, оның барлығы балалар туғанша болды да, сосын ұмтылдата. Австралия тауығы деген естіп едіңіз? О несі тағы? Сондай тауық бар дейді. Жұмыртқалардың жапырақтың астына көміп, минут сайын тұмсығын тығып, қызуын өлшеп, қысқасы балапандары шыққанша тыным таппай, ақыры зорығып өледі екен. Сондағы оның ғұмыры алғашқы балапан шығарған уақытқа дейін ғана көрінеді. Соңында ұрпақ тастап көз жұмады десеңші, тым қатал тағдыр екен. Біздікі де сол. Кеше ғана бұрымы құлақтаған ерке қыз секілдедім, енді тұрмыстың тауқыметінен жүні шыққан жаман әйелге айналдым. Бұлай болуына бір дәйекті себеп болуы тиіс қой. Себеп кедейшілік. Осыған да тәубе дегіз қойған іштей туған жасық түйсік. Дарақылық та бар. Оған үндемеуді білмейтін берекесіздік қосылады. Себеп көп атасы. Өмірді сүйгеніңнің орнына оның иттің етіндей жек көретін шарасыздық тағы бар. Егер мен қол ұшымды берсем қалай? Сіз мені жеңіл жүріске ыңғайлы біреу деп қалған сияқтысыз. Жарлы болсам да арлымын. Кешір қызым, ондай ойды ойлайтын жастан кеткенмін. Қазіргінің шалдары құтырған заман. Пейіліңіз адал болса айтыңыз. Тек бір шартым бар. Мақұл, қолыңа мына картаны табыс етем. Коды өзіңнің туған жылың. Бұнда қомақты сома салынған. Оны үлкен балаң кәмелетке толғанда ғана аласың. Оған дейін рұқсат жоқ. Осыған келісесің бе? Қалжыңдап тұрған шығарсыз. Ойын көтеретін жағдайда емеспін атасы. Рас айтам, бұл қаржы сенің ертеңге деген сеніміңді арттырып, бойыңа қуат, жаныңа сүйеу болады деп ойлаймын. Оған дейін осы тірліктермен күн көре беріңдер. Алдарыңда жарқын, таңның ататынына сенімді болу деген бір бақыт емес пе? Кешкісін алқым-жұлқым болып есіркеп те жетті. Беті қолын шала шарпы жуып дастарханға жүгірді. Күні бойға аштықтан қаны да түрі де қарайып кетіпті. Қараң құраңы анда-мұнда ғана қазына кеспесін қомағайлана асауға кірісті. Саған бір қызық айтайын ба? Ене, үйге келе жатқанда бір егде кісімен әңгімелестім. Өзі қызық адам екен. Басында мына шалмаған қырындап келеме деп қауіптендім. Сосын қалай сөйлесіп кеткенімді де өзім де білмеймін. Ешқашан қаперіме келмеген ішкі ойларымды ақтарып тастаппын. Басқа ештеңе ақтарылған жоқ па? Ақшан айтасың ба? Ол дін аман. Керісінше ол маған карточка берді, ішінде қомақты сома бар. Балаң ержеткенде ғана аласың, шартым сол деп. Оған дейін алса не қылады екен? Шарт бұзылады, бұзыла берсін. Ақша біздікі ғой, оның шаруасы қанша? Болмайды деді. Бұл сендердің ертеңге деген сенімдерің. Тағы бірдеңелер айтты, ұмытып қалдым. Еріккен шалдың қалжыңдағаны шығар. Коды сенің туған күнің деді. Егер рас болса мына жүйкені тоздыратын көліктен құтырып бір шалқыр едік. Жүр кеттік. Банкоматтан барып тексеріп көрелік. Бұл біздің ақша емес, балаларға арналған қаржы. Солардың келешегіне. Оттайды екенсің, айтпады деме, біздің сыртымыздан жасырын камерамен аңдып жүр. Осы қараңғыда барып білейік. Өйтпесе күндіз үңіреңдеп елге күлкі мазақ боламыз. Бұлар жатарына таяу жердегі банкоматқа жаяу барып картаны салып кодты дерді. Бәрі ойдағыдай қол жетінді сомаға басты. Алдыңғы бірден саннан соң қапталған нөлдер шықты. Екеуінің көздері атсыздай болып бір-біріне қарасты. Бәрін алмайық, жаңа көлікке жетердей ғанасын шығарайық. Өзің біл, таблодан қаржыны толық шығаруды өтінеміз деген жазу шықты. Олар қайтадан кодты теріп қол жетімді сомадағы шұбырған нөлдерді санауға кірісті. Мына орасан ақша ғой, 20 нөл санадым. Балалардың бағы шығар, есіркеп осыған тиіспей-ақ қояйықшы. Аш көздіктен шартты бұзамыз ба деп келешекке балта шауып жүрмесек игі. Құдай берем десе порчиканы да бере салады деген осы. Оттама, нөлдерді сана қыңқылдамай. Қанша нөл санадың? 21. Ол қанша деген ақша? Мен қайдан білемін? Әйтеуір кілең салақталған нөл көп ақша. Терейін бе? Таблодан алынуға тиісті сома дұрыс терілмеді. Соңғы мүмкіндігіңіз қалды деген жазу шықты. Қол жетімді соманы қайта ашып, нөлдерді ждахатпен санауға кірісті. Біраздан соң екеуінің де көздері бұлдырап, нөлдің үстіне нөл шығып, быж-тыж болып кетті. Есіркеп екі көзін уқалап, анандай жерге барып ашудан жерге бір түкірді. Оймақтай жарыққа емініп тұрған әйеліне қарғай айқай салды. Ойыңа келген нөлді тере салшы, құрсын кетейік, миым айналып кетті.
Біресе 30, біресе 40 боп кетті құрғырың. Банкомат сақыр-сұқыр етіп ақшаның орнына тілдей қағазды шығарды. Мейізгүл түбіртекті алып ежіктей оқи бастады. Шарт орындалмады. Шарт орындалмады деп анандай жерде тұрған есіркеп дауыстай қайталады да басын қос қолдап ұстай алды. Шарт, иә, менде де осындай. Бір пәлеге жолыққан секілдімін. Түсінбе деп жүрсем, өңімде болған екен ғой. Қап, рас айтасың есіркеп. Мен де кейде аңырып бір түсті ойыма ала берем. Ол түс болмағаны ғой. Сенің сүйектерің шашылып, өзің бу болып ұшып кеткенің көз алдымнан кетпейді. Иә, Мейізгүл, екеумізге бір сынақ түскен екен. Оны орындай алмадық. Жа жаным, қапа болма. Ел іргесі тыныш болсын де. Осы пенделік тірліктің бәтуасын бере көр деп тілейік. Солай-ау, сен де аман бол Мейізім. Көктемнің енді күн ашыла бастаған босанысты шағы. Қара өрік пен сары өріктің жарыса гүлдеп енді келіп кетер үсіктен де жасқанбай өңіршек түйіндерін тастауға асыққан мезгілі. Дүниедегі барлық тіршілік иелері ынтық сезімге бөленетін табиғаттың тамылжыған бір ғажап кезеңіндегі тымық кешеді. Осы жұпарға малынған ерлі-зайыпты екеуі үстілерінен бір жүк түскендей тыныстарын кең алып керемет серуен суретпен түнді үңгіп ұзап бара жатты. Осылай қол ұстасып жүргеніміз қашан еді есіркеп? Қыз жігіт болған шағымызды шығар. Бұларға қарсы келе жатқан бейсуат жалғыз қара тұстарына жақындай бере қалтарыс көшеге ауып кетті. Ол өткен жолғы егде кісі еді. Кілт тоқтады да алаңсыз өтіп кетіп бара жатқан екеуінің соңынан сүзіле қарап тұрды да, олар қиялдаса да затты көретін, ұшса да затқа мініп ұшатын қызық жаратылыс екен, түсінбедім. Осындай тұжырымға келген ол күрсініске ұқсас дыбыс шығарды да құйын секілді үйірле көтеріп қараңғылық баяуына сіңіп ғайып болды. Әңгіменің соңы. Әңгіме авторы Заман Төлеу.